Сәлеметсіздер ме оқушылар, біз бүгін негізгі тригонометриялық тепе-теңдіктер тақырыбын жалғастырамыз. Бүгінгі сабақта негізгі тригонометриялық тепе-теңдікті есептер шығаруда қолданасыз. Альфа және 90 градус азайтылған альфа бұрыштарының синусы, косинусы, тангенсы және катангенсы арасындағы байланыстарды білесіз және қолданасыз. Балар, алдымен өткен тақырыпты қайталайық, негізгі тригонометриялық тепе-теңдіктерді қайталайық. Ол үшін осындай тапсырма орындайық. Синус квадрат альфа мен косинус квадрат альфаның қосындысы неге тең болады? Ол бірге тең болады. Бұл тепе-теңдікті біз өткен сабақта дәлелдедік. Олай болса, тангенс бетта мен катангенс беттаның көбейтіндісі неге тең болады? Бұл көбейтінді де бізде бірге тең болады. Келесі, бір мен синус квадрат альфаның айырмасы бізде косинус квадрат альфаға тең. Мынау жоғарыдағы негізгі тригонометриялық тепе-теңдіктен шығып тұр, иә? Келесі, косинус квадрат альфа мен бірдің айырмасы неге тең болады? Онда тағы да мынау жоғарыдағы тепе-теңдіктен ол минус синус квадрат альфаға тең болады. Келесі, бір мен катангенс квадрат беттаның косинусы неге тең болады? Ол бірдің синус квадрат беттаға қатынасына тең. Тура осы тепе-теңдікті біз дәлелдеген болатынбыз. Олай болса, бір мен тангенс квадрат беттаның косинусы неге тең? Ол жағдайда ол бірдің косинус квадрат беттаға қатынасына тең болған. Бір мен косинус квадрат альфаның айырмасы неге тең? Синус квадрат альфаға тең. Келесі тапсырма. Негізгі тригонометриялық тепе-теңдіктердің көмегімен берілген өрнектерді ықшамдаңыздар дейді. Енді өрнектерді ықшамдайық. Бірінші өрнек. Бір мен тангенс альфаның косинусының квадраты қосылған бір мен тангенс альфаның айырмасының квадраты. Біріншіден бұл өрнектерді біз қысқаша көбейту формуласымен көп мүшелетіне жазайық. Онда бірінші өрнектің квадраты қосылған екі еселенген бірінші мен екінші өрнектің көбейтінісі қосылған екінші өрнектің квадраты. Келесі айырманың квадраты бізде бірінші өрнектің квадраты азайтылған екі еселенген бірінші мен екінші өрнектің көбейтіндісі қосылған тангенс квадрат альфа болады. Енді бұл жерде қарама қарсы қосылғыштар жойылады, бірге бірді қоссақ екі болады. Тангенс квадрат альфа қосылған тангенс квадрат альфа бізде екі тангенс квадрат альфа болады. Енді ортақ көбейткіш. Екі, оны жақшаның сыртына шығарсақ, жақшаның ішінде бір қосылған тангенс квадрат альфа қалады. Ал бұл біз дәлелдеген негізгі тригонометриялық тепе-теңдік бойынша бір бөлінген косинус квадрат альфаға тең. Егер орнына қоятын болсақ, біздің өрнек екі бөлінген косинус квадрат альфаға тең болады екен. Келесі өрнек. Бір азайтылған синус квадрат альфа бөлінген бір азайтылған косинус квадрат альфа. Енді жаңа ғана біз бұл өрнектердің неге тең болатынын айттық, иә? Бірінші алымында косинус квадрат альфа болады. Бір азайтылған косинус квадрат альфа бізде синус квадрат альфаға тең болады. Ал косинус альфаның синус альфаға қатынасы бізде катангенс альфаны береді. Ал квадраттарының қатынасы онда катангенс квадрат альфаға тең болады. Үшінші өрнек, тағы да қысқаша көбейту формуласымен біз жіктеп аламыз. Сонда синус квадрат альфа мен косинус квадрат альфаның қосындысының олардың айырмасының көбейтіндісіне тең болады. Ал синус квадрат альфа мен косинус квадрат альфаның қосындысы неге тең болады? Бірге тең. Онда бізде өрнек синус квадрат альфа азайтылған косинус квадрат альфаға тең болады. Енді балалар, тангенс А үшке тең болса, косинус А-ның мәнін табыңыз. Яғни, А бұрышының тангенсі бізде белгілі үшке тең, онда А бұрышының косинусын табу керек. Ол үшін біз мынандай сұраққа жауап берейік. Бір бұрыштың тангенсі мен косинусы қалай байланысады? Олардың байланысын білдіретін тепе-теңдікті біз өткен сабақта дәлелдедік. Тангенс квадрат А мен бірдің косинусы бір бөлінген косинус квадрат А-ға тең. Олай болса, біз орнына қояйық. Тангенс А бізде 3-ке тең, онда тангенс квадрат А бізде 9-ға тең болады. 9 бен 1-дің қосындысы 10-ға тең.
Енді бұл жерден косинус квадрат аны тапсақ, ол 10-нан 1-ге тең болады. Осыдан косинус аны неге тең болады? Түбір аламыз, сонда 1 бөлінген түбір астына 10-ға тең болады. Енді иррационалдықтан құтылайық, алымында бөлімінде түбір астында 10-ға көбейтсек, косинус а 10-нан түбір астында 10-ға тең болады екен. Жауабы косинус а 10-нан түбір астында 10-ға тең. Келесі тапсырма. Синус а 0,16 болса, косинус а-ның мәнін табыңыз. Енді біз синус а мен косинус а-ның арасында байланыс білдіретін тригонометриялық тепе-теңдікті білеміз. Яғни а бұрышының синус мен косинусының квадраттарының қосындысы 1-ге тең. Ал синус а бізде белгілі, онда осыдан косинус а-ны табу керек. Ол үшін косинус а түбір астында бір аз айтылған синус квадрат а. Синус а бізде 0,16-ға тең, оның квадраты 0,136. Есептеулер жүргізетін болсақ, косинус а 0,18-ге тең болады екен. Яғни жауабы косинус а тең 0,18-ге. Келесі тапсырма. А бұрышының катангенсі берілген. Катангенс а 4/3-ке тең болса, а бұрышының косинусының мәнін табу керек. Енді оны қалай табамыз? Біз катангенс пен синустың арасында байланысын білемізе, катангенс а квадрат қосылған 1 тең 1 бөлінген синус квадрата. Осы тепе-теңдіктен біз синус аны тауып алайық. Ол үшін косинус аның мәнін орнына қоятын болса, бізде осындай теңдеу шығады. Осыдан синус а 5-тен 4-ке тең болады. Енді а бұрышының синус мен косинусының арасында байланыс біз білеміз, олардың квадраттарының қосындысы 1-ге тең. Енді осыдан косинус табамыз тағы да. Сонда косинус а түбір астында 1 азайтылған синус квадрат а. Синус а-ның мәнін қоятын болсақ, 5-тен 4-тің квадраты 25-тен 16. Азайтсақ 25-тен 9 шығады. Одан түбір 5-тен 3 шығады. Яғни а бұрышының косинусы 5-тен 3-ке тең болады екен. Ал енді балалар, кез келген альфа бұрышы үшін синус 90 градус азайтылған альфа косинус альфаға тең, косинус 90 градус азайтылған альфа синус альфаға тең болады екен. Енді осы теңдіктерді дәлелдейік. Ол үшін С бұрышы тік болатын ABC тік бұрышты үш бұрышын қарастырайық. Бұл үш бұрыштың А бұрышын альфа деп белгілесек, яғни А бұрышы альфаға тең болса, Б бұрышы неге тең болады? Тік бұрышты үш бұрыштың сүйір бұрыштарының қосындысы 90 градусқа тең. Олай болса, Б бұрышы бізде 90 градус азайтылған альфаға тең болады. Енді косинус альфаны қарастырайық. Косинус альфа бізде оған альфа бұрышына іргелес жатқан катеттің гипотенузаға қатынасына тең. Яғни АС-ның АБ-ға қатынасына тең. Енді синус 90 градус азайтылған альфаны қарастырамыз. Яғни бұл бұрыштың синусы оған қарсы жатқан катеттің гипотенузаға қатынасына тең. Бұл жерде де АС-ның АБ-ға қатынасына тең болды. Яғни косинус альфа мен синус 90 градус азайтылған альфа өзара тең екен. Ары қарай 90 градус азайтылған альфа бұрышының косинусын қарастырайық. Яғни бұл бұрышқа іргелес жатқан катеттің гипотенузаға қатынасы BC-ның AB-ға қатынасы. Синус альфа альфа бұрышына қарсы жатқан катеттің гипотенузаға қатынасы BC-ның AB-ға қатынасы. Осыдан косинус 90 градус азайтылған альфа синус альфаға тең екен. Берілген тепе-теңдіктерді біз дәлелдедік. Енді жаңағы тепе-теңдіктерді қолданып тапсырма орындайық. Екі бағаның арасында сәйкестікті орнатыңыз. Косинус 58 градус мына жақта неге тең болады? Формулаға қойсақ, бізде альфа 58-ге тең болса, синус 90 градус азайтылған 58 градус бізде қанша болады? Отыз екіге тең болады. Яғни косинус 58 градус, синус 32 градусқа тең. Ары қарай, синус 75 градус бізде неге тең болады? Тоқсаннан 75-ті азайтсақ, бізде
15 болады. Синус 75 градус, косинус 15 градусқа тең. Синус 20 градус, бізде косинус 70 градусқа тең болады. Формуланы қалай пайдаланатын ұққан шығарсыздар. Олай болса, косинус 65 градус бізде нешеге тең болады? Тоқсан градустан 65 градусты азайтамыз, сонда синус 25 градусқа тең екен. Ал синус 18 градус бізде косинус 72 градусқа тең болады екен. Келесі тапсырма, өрнектерді ықшамдаңыз. Енді өрнектерге қарайық. Бірінші өрнекте косинус 2 градус берілген, синус 88 градус берілген. Олай болса, бұл өрнекті қалай ықшамдаймыз? 88 бен 2-нің қосындысы бізде 90 ғой. Олай болса, жаңа ғана дәлелдеген тепе-теңдікті қолданамыз. Синус 88 градус бізде косинус 90 азайтылған 88, яғни косинус 2 градусқа тең болады. Орнына қоятын болсақ, мына жерде алмында 2 косинус 2 градус, қосуды орындайтын болсақ, 2 косинус 2 градус. Бұл бөлшек бізде 1-ге тең. Яғни берілген өрнекті ықшамдасақ, 1-ге тең болады екен. Келесі өрнек. 1 азайтылған синус 18 градус, косинус 72 градус. Қалай ықшамдаймыз? Тағы да жаңағы біздегі тепе-теңдікті қолдануға болады. Осы жолы косинус 72 градусты синус 18 градус деп жазайық. Өйткені 90-нан 72-ні азайтсақ 18 болады. Орнына қоямыз. 1 азайтылған синус квадрат 18 градус. Ал 1 азайтылған синус квадрат 18 градус бізге нені береді? Косинус квадрат 18 градусты береді. Өйткені осындай тепе-теңдікті біз дәлелдеген болатынбыз. Келесі өрнек синус 85 градус көбейтілген тангенс 5 градус. Бұл жерде біз тағы да синус 85 градусты косинус 5 градусқа теңдеп жазып аламыз. Ал тангенс 5 градус бізде синус 5 градустың косинус 5 градусқа қатынасына тең. Қысқарады, сонда жауабы синус 5 градусқа тең болады. Яғни берілген өрнекті ықшамдағанда бізде синус 5 градус шығады екен. Балалар, бүгінгі сабақта біз негізгі тригонометриялық тепе-теңдіктерді пайдаланып есептер шығардық. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңыздар!